Бұлттарды бағыттап, жаңбырды қолдан жасауға болады. И арасында ертегі секілді естілгенімен дамыған технология мұндай мүмкіндікке ие. Бұл тұста ғалымдар жаңбырды қолдан шақырудың әдістері көп, алайда бәрі бірдей тиімді емес деп отыр. Ал елімізде мұндай тәжірибе қолданыла ма? Қазіргі өрт болып жатқан Абай облысына қолдан жаңбыр шақыруға бола ма? Әлібекшін Темір ғалымдармен сұхбаттасып келді. Жаңбырға қатысты технологиялар өткен ғасырдың 40-шы жылдарынан бер қолданылады. Оның бір әдісі күміс иондарды әуеге атқылау арқылы бұлт шөгеді. Бұлттарға дұрыс әсер еткен күннің өзінде жауын шашын мөлшерін әрі кетсе 10-15%-ға көбейтуге болады деді ғалым. Бірақ бұл әдістер барлық мәселені шешеді деп сенуге болмайды екен. Себебі табиғи жауын шашындар өте аз жауатын немесе мүлде жаумайтын аймақтарда жасанды жаңбыр жаудыру мүмкін емес. Южный Казахстан, Западный Казахстан. Оңтүстік Қазақстан мен Батыс Қазақстанды мысал қалсақ, ол жақтағы климаттың өзі құрғақ, ондағы бұлттардың шөгуінің өзі өте сирек. Сондықтан қолдан жаңбыр жасау өте қиын. Оған тым көп энергия керек. Ал өрт шалған аймақта жауынды қолдан жасау үшін, ондағы өрт сөндіру үшін тағы да бұлт жасақтау керек. Ал ондағы климаттың құрғақтығы мен өрттің ыстығын ескерсек, жасанды жаңбыр шақыру мүмкін емес. Жауынды жауынмен басу үшін де жаңбырлы аймақ керек екен. Сонда ғана ғалымдар бұл ғажайып физикалық құбылыстың аса еңбекпен жүзеге асуы мүмкін деп болжайды. Онда да дәл сол өрт болып жатқан аумаққа бұлтты бұрып әкелуге ғана мүмкіндік бар. Жаңбырды шақырып, бұлттарды бағындыру үшін де мамандар арнайы жер таңдау керек дейді. Яғни ол аумақтың ауа массасының ылғалдығы аса жоғары болу керек екен. Яғни өзендер мен көлдер яки мынандай жасанды су қоймаларының маңына аталған құрылғыны орнату әлдеқайда тиімді дейді. Ал бұл әдістің табиғатқа зияны болуы әбден ықтимал. Өйткені кез келген табиғи циклдың үрдісін бұзу ол аномалиялық өзгерістерге алып келеді. Мәселен, жауынның жылдағы жауған мерзімін бағытын өзгерту кей өңірлерде қуаңшылық тудыруы ғажап емес дейді. Если мы вмешиваемся в природу, қоршаған ортаның тепе-теңдігі бұзу әрине өз кезегінде қауіпті. Үнемі жауынды шашынды аймаққа тиесілі жаңбырда басқарнаға бұрып жіберу сол ортаға зиян әкеледі. Әрі бұл сондағы елді мекеннің тұрғындарының немесе жан-жануарлардың тұрмысын қиындатады. Мәселен, 2021 жылдың қазан айында Маңғыстаудың жергілікті билігі өңірдегі құрғақшылықты жасанды жаңбыр арқылы ауыздықтайтынын айтып, жасанды жолмен жаңбыр шақыру әдісін енгізген еді. Бірақ пилотты жоба көпшілік күткендей нәтиже бермеген екен. Ал орман өртеніп жатқан Абай облысында синоптиктер жуырда жаңбыр жауады деп болжап отыр. Алайда Қазгидромет мамандары жауын шашын ұзаққа созылмайтынын, тек температура сәл ғана төмендейтінін айтты. Әлібек Шынтемір, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.